Қазақстанда бір тәулікте 591 адамнан коронавирус табылды. Әсіресе, індет Шығыс Қазақстан облысында өршіп барады. Бір күнде бұл өңірде 250 адам қауіпті вирусты жұқтырған. Павлодар облысында 68, Батыс Қазақстан облысында 49, Қостанай облысында да 49, Нұрсұлтан қаласында 34, Алматы қаласы мен Ақмола облысында 30 жағдайдан тіркелді. Өзге өңірлерде жұқтырғандар саны 30-дан төмен. Қазақстан бойынша өткен тәулікте коронавирустан 200 адам емделіп шықты. Пневмонияға келер болсақ, өткен тәулікте бұл індетке 231 адам шалдыққан. 51 адам бұл аурудан айықты.